Әскерилерді баспанамен қамтамасыз ету мәселесі әлі де өзекті күйінде қалып отыр. Мәжілісте осы мәселе бойынша комитет отырысы өтті. Қорғаныс министрінің орынбасары Талғат Мұхтаровтың айтуынша, заң жобасымен әскерилерге баспаналық төлемдер беру тәртібін реттеу қарастырылмақ. Яғни келер жылдан бастап баспанамен қамту жүйесі өзгеруі мүмкін. Бүгінгі дейін әскерилер жалға алған баспана үшін мемлекет ақша төлеп отыр. Енді осы қаржы тұрғын үй төлеміне ауыстырылуы мүмкін. Осылайша екінші деңгейлі банкте есепшот ашылып, қаржы сонда салынады. Әйтпесе мемлекет соңғы 3 жылда әскерилерге пәтер жалдау үшін шамамен 50 миллиард теңге жұмсаған. Қыруар қаржы жалға берушілердің қалтасын қампайтты. Ал әскерилер болса әлі тұрақты баспанасы жүр. Сондықтан Қорғаныс министрлігі жаңа заң жобасы арқылы 60 мыңнан астам қызметкердің мәселесін шешуді көздеп отыр. Бастапқы енді бір төлемді азайтып, әрбір ай пайызын азайтып, әскери қызметшілерге сондай бір енді жақсы жағдайдағы сондай қарыз беретін болады. Арнайы банкымыз сондықтан енді сол қарызды пайдаланып, әскери қызметшілер үй сатып алса, содан кейін мемлекеттің тарапынан сол беріліп жатқан ай сайынғы мысалы төлемдер сол қарызды және пайызды жабуға жеткілікті болады.